Еңбек нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту жобасы аясында қаншама адам екі қолға бір күрек тапты. Бұл бағдарламаның шарапаты Сайрамдық тұрғындарға да тиіп отыр. Табыс көзі ауыл шаруашылығы саналатын ауданда мемлекеттік грант тұтып кәсібін дөңгелеткендер көп. Сайрам ауданының тұрғындары үшін ағымдағы жылға 200 айлық есептік көрсеткішті құрайтын 498 мемлекеттік грант есебі жоспарланған. Бүгінге дейін 169 грант кәсібін бастаймын деген ниеттілерге беріліп отыр. Оның 162-сі ауыл шаруашылығы саласына үлес қосқысы келетіндер. Мемлекеттік грантқа қатысқан қазіргі таңда Сайрам ауданында 498 азаматқа жоспар бекітілген. Осы 6 айлықтың ішінде, осы жарты жылдықтың ішінде 169 азаматқа қазіргі таңда мемлекет грант беріп отырмыз. Оның ішінде 162-сінде қазіргі таңда мал шаруашылығына, себебі осы Сайрам ауданында мал шаруашылығына тиімді болған екен, мал шаруашылығын алды. Үшеуі қызмет көрсету бойынша, және біреуі салон ашу бойынша. Қазіргі таңда ауыл шаруашылық бөлімімен бірлесе жоспар түзілді, тамшылатып суғару бойынша. Яғни қазіргі таңда сол азаматтардың құжаттарын жинақтап, сол азаматтарды комиссия ұсынамыз. Кәсіпкерлік білімін дамытып, мемлекеттен грант ұтып алғандардың бірі Батыржан Иманов. Ол аталмыш қаржымен егін саласын қолға алған. Үй ауласындағы алқаптан 2-3 өнім алуды көздеп отыр. Дегенмен ол тұратын өңірде ағын су мәселесі бар. Сондықтан ол ирандық тамшылатып суару әдісін орнатқан. Баяғыдан еккен емеспіз біз агротты. Потому су жоқ. Енді мынау қазір әкімшілік соны қып, қазір істетіп қойдым соны. Тамшылатып суаратынды. Суардық жақсы, алматымыз көктемде бір рет қаршық алдық. Енді екінші урожайға мынау бақлажан, болгарский, помидор ектік. Бүгінде ауданда тамшылатып суару әдісі арқылы егін егіп табыс көзіне айналдырған 10-нан астам отбас бар. Алдағы уақытта олардың саны 200-ге жуықтайды, дейді мамандар. Қазірдің көзінде осы бұл бастаманың бір басталғанына бір айдың көлемінде болды. Қазір аудан осы бастама салысының өзінде қазір бір 12-13 отбасы ендіріп қойды. Негізгі үміткерлер келесі аптаның ішінде арнайы комиссиядан өтіп, сол жерде қолдау тауып, қаржыларын алып, ары қарай бастайды. Қазір айттым ғой, биылғы жылы бір 200 отбасыға осындай тамшылап суару әдісін ендіреміз деп жоспарлап отырмыз. Айтып өтейік, ауданда жалпы 26 азаматтың кәсіпкерлігіне 113 миллион теңге көлемінде шағын несие берілген. Сайрам ауданынан Перизат Ортай, Мұхтар Атабек, Ербол Мақашев, жаңалықтар.